Испанияның Каталония аймағында тәуелсіздік туралы бейресми референдум өтіп жатыр. Оның барысында тұрғындар Каталонияның мемлекетке айналуын қалай ма, және оны қалаған жағдайда Каталонияның тәуелсіз ел болуын құптай ма деген сұрақтарға иә немесе жоқ деп жауап беруі тиіс. Қазір бүкіл аймақ бойынша 1300 дауыс беру бөлімшесі жұмыс істеп тұр. Оған 16 жастан асқан кез келген тұрғын келіп референдумға қатыса алады. Жалпы Каталония аймағында дауыс беру құқына ие осындай 5,5 миллион халық бар. Бірақ осыған дейін Испанияның конституциялық соты бұл референдумның өткізілуін заңсыз деп таңды. Сол себепті сарапшылар оның заңды күші болмайды деп отыр. Бірақ бұл жайт аймақтағы сепаратизмді ушықтыруы әбден мүмкін.